Облыс әкімі Дархан Сатыбалды Ордабасы ауданына сапармен барды. Сапар аясында бірқатар нысандарды аралап, инвестиция тарту мен тұрғындарды жұмыспен қамту мәселелеріне тоқталды. Сондай-ақ, Төрткіл ауылдық округіне қарасты Көгарал және Еңбекші ауылына газ беру рәсіміне қатысты. Түркістан облысы Ордабасы ауданындағы Көгарал және Еңбекші ауылдарының тұрғындары табиғи газға қосылды. Аймақ басшысы Дархан Сатыбалды тұрғындардың қуанышын бөлісуге Төрткіл ауылдық округіне қарасты Көгарал ауылына арнайы барып, табиғи газ беру рәсіміне қатысты. Тұрғындарды айтулы сәтпен құттықтап, ауылды көркейтуге үлес қосуға шақырды. Инвесторлерге сен олар қол шығамыз. Жұмыс істейміз. Ана бір нені жасаттық? Түркістан жанында өндіріс партия. Сол жерде халық бізге керек емес, бізге жайылым керек деп қарсы шықты. Қазір мысалы үшін жайылым әр үйде арты бірнеше мал бар болды. Қазір енді сол жердің елді мекендері сол жерге барып жұмыс істеп жатыр. Екі айда, үш айда бір мал сатып алса болады айлығына. Біз көп не бермесек болмайды, жұмыс орын бермесек болмайды. Сіздерге мен мынаны берейін. Рахмет. Облыс әкімінің қолына көгілді отты алып, еліміздің игілігіне пайдалануға беру деген өмірі болмайтын нәрсе. Ауыл ақсақалдары инфрақұрылымды жақсартып, тұрғындарға көгілдір отын игілігін тарту еткен мемлекетке өңір басшысына алғысын жеткізді. Енді Көгарал және Еңбекші ауылдарындағы 200-ден аса абонент орталықтандырылған табиғи газға қосылып, 1,5 мыңға жуық тұрғын көгілдір отынның рахатын көреді. Газдандыру жұмысы кезең-кезеңмен жалғаспақ. Ордабасы аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар көлігі, автомобиль жолдары және тұрғын үй инспекциясы бөлімі мемлекеттік мекемесі тапсырысымен жүзеге асырылған жобаның құны 143 миллион теңге. Құрылыс жұмыстарын Монолит Дизайн 2030 жауапкер шектеулі серіктестігі 2021 жылы бастап, биыл пайдалануға тапсырып отыр. Жалпы құбыр ұзындығы 8,1 шақырым. Ата-ананың халқының қадірін біл, әмірдің әділін біл. Өнегеңді қазы кет, ақылыңды абызы кет. Шағыңе сынбасын, бағын тек бірлалсын. Ой, пүрін көсен болсын, айтар сөзін шешен болсын. Осы айтқаның бәрі періштені құлаға қарай жалғызын. Тек ниетіміз мұстажап болып қабыл алу. Айта кетейік, Түркістан облысында былтыр 111 мыңнан астам халық газбен қамтылды. Бұл еліміздегі ең жоғары көрсеткіш, яғни газбен қамтылған әрбір үшінші ауыл Түркістан өңірінде орналасқан. Табиғи газбен 510 елді мекен қамтылып, жалпы қамту деңгейі 63% құрайды. Мынау бүгінгі игілікті істің куәсі болып отырмыз. Мынау еліміз көптен күткен мынау ең бір қуанышты сәттің куәсі болып отырмыз. Құда қаласа мынау бүгінгі мынау облыс әкімі келіп мынау газ құрылысын өзі ашып беріп үлкен жаңағыдай жаңалық болғалы тұр ауылымызда. Ауылымыздың еңкейген баласынан қартайған қариясына дейін осы тірліктің басында қуанышымыз өте жаңағыдай шексіз. Мынау осы өкімет тарапынан, мынау мемлекет тарапынан болып жатқан қамқорлыққа ризамыз. Рахмет баршаңызға. Құтты болсын. Бұны күткеніне бір 3 жылдай болып қалды. Былтыр бізге кезек тимеді де, биыл Құда қаласа мінекей кезек келіп, сәтімен аяқталып жатыр. Құда қаласа мінекей осы жерде 250-ге жуық үй бар, 1,5 мыңға тарта ел тұрады. Осылардың игілігіне ертең қызмет етеді. Жағдай қуанып отырмыз. Түркістан облысында мақта шаруашылығын дамытуға басымдық берілуде. Бұл бағытта толық циклді 9 мақта тоқыма кластерін құру жұмыстары басталды. Іссапар барысында облыс әкімі Дархан Сатыбалды Төрткіл ауылында орналасқан мақта өңдеу зауытының жұмысымен, ондағы техникалармен танысты. Облыс әкімі өңірде мақта кластерін құру бағытында ауқымды жұмыстар атқарылып жатқанын айтып, өнім сапасын арттыруға, инвесторлар тартуға жан-жақты қолдау көрсетілетінін жеткізді. 100 гектарыңыз бар екен, бәрін 100% капитал ауыстырса алмайсыз ба? Жоқ, енді жайлап онда жай істесек, жаңа біздің өзі соны ары қарай ақ кететін балдарымызды дайындауымыз керек қой. Олар барады басқа жағын жай істейтін уақыт жоқ. Тез істеу керек. Бір жыл істесек, тез істеу керек. Сіз 200 гектар, 250 гектар десеңіз, басқалар ұрып қояды да, қалып қоясыз ғой. 700 гектарыңыз бар ма? 700 гектардың бәрін біз тамшылатып суару жасайық. Біз көмектесейік сізге. Солай қарандыр? Иә. Иә, өйткені судан вообще 60% экономия болып жатыр. Біз қарадық қой. Сосын ана селитрадан удобрениеден экономия жақсы шығып жатыр. Өте жақсы несі көрсеткіштері. Давай қарандыр. Сосын мынау тоқыма кластерін жасауға не жасаңыздар?
ұсыныстарыңызды беріңіздер. Біз келген инвесторлармен сіздерді кездестіріп, неге мәмілеге келдірейік. Зауыт басшысы жаңа жобаларды таныстырып, алдағы жоспарлармен бөлісті. Оның айтуынша, кәсіпорында өнімділікті және мақта сапасын арттыру мақсатында түркиялық ұрықтар егіледі. Келесі жылдан бастап 250 гектар аумаққа тамшылатып суару техникаларын өндіру көзделіп отыр. 2025-2026 жылдары зауыт қайта жаңғыртудан өткізілмек. 2027 жылы мақта кластерін құру жоспарлануда. Нұрагро 73 жауапкершіліктеулі серіктестігі мақта талшығын өндіреді. Жоба құны 255 миллион теңге. Қуаттылығы жылына 35 мың тонна. Жеке кәсіпкер 300-ден аса азаматта жұмыспен қамтып отыр. 2023 жылы мақта зауытында 18 мың тонна мақта өңделіп, 6 мың тонна мақта талшығы Балтық жағалау елдеріне, Ресей және Беларусь мемлекеттеріне экспортқа шығарылған. Айта кетейік, Түркістан облысы республикада мақта дақылын өсіретін жалғыз өңір. Сіз бұны қайта құру жасайсыз ба бұл? Иә, осы заводты қайта құрып, Қытайдың нелерін станокты, заводын орнатамыз ба деп атырмыз ғой. Қытайдың заводын. Әрі қарай облыс әкімі Қажымхан ауыл округі Темірлан ауылындағы этноауылды аралап абаттандыру жұмыстарын көрді. Аудан ақсақалдарымен жүздесіп, ел бірлігін сақтау, аймақты дамыту жөнінде пікір алмасты. Сонымен бірге жергілікті кәсіпорындар өндірген өнімдер көрмесін тамашалап, кәсіпкерлермен кездесті. Аудан әкімі мен жауапты басқарма басшыларына жобаларға қолдау көрсетуді тапсырды. Бадам ауылдық округі Қарабастау деген жер мекен. Бір қандығын жүрекпегі? Ешкенде, мына біз мұның бірін дайындаймыз. Мұның бір қанды жылқыдан қойдан қанын алып тазалап, бәрін береміз. Жер болса, бізде инвестиция дайын, Құдай қаласа, жаңа не соғамыз, бір 2000 квадраттық жаңағы өзімізге, иә, былай айтқанда завод соғамыз. Неге алдыңдар ма қолға? Қарайық. Жер бертес? Иә, сол жерді дайындап отырмыз. Қазір индустриалды сертификат алғанбыз. Бізге тек қана сол жаңағы жер кәсіпкерлік қайнатастар ма? Иә, бірінші суық кезінде қайнатып аламыз. Өйткені ағаштың сол нелерін шығарып жүр, шіріндерін шығарып алып, одан кейін барып істенеді. Егер олар шіріндерін шығармай істейтін болса, жарылып жаңағыдай жарамыз қой. Арнайына қазақтың ұлттық киімдерін шығарып отыр қазір заманауи үлгіде. Және де этноауылдың жанында, киіз үйдің жанында батырдың киімдерін жасалып жатыр. Ер тұрмандар осындай үлкен жетістіктерге жетіп отыр. Ол енді біздің мына оқушылардың киімдерін макет бар ғой. Сол макетін жасаңыз оқушылардың заттары. Оқушыларды да ұстаз жаңағы үйретеміз. И жаңағы өзімде жеке кәсіптерім бар. Не осы қол өнерді дамытамай жатырмын. Не осы механизация жасап айтып жатырмын, бастап жатырмын. Ал несін оборудование алып берейік деп жатырмыз, бірақ істейтін адамдар. Енді мыналарды көп ала бермейді туристер. Туристерге көмерінде макет ретінде осылармен оқушыларға да үйретіп отырмыз. Келешекте жастарды қол өнер шеберін дамытатын азаматтар мынау қасиетті тағы 7-8 жігіттер бар. Қолымен ебі келіп өздері жасайды. Қандай бақыт болса да жүре береді. Шәкірттерім бар, жаңағы оқуларды істеп қалпы өткізіп жатырмыз. Заттарым енді маған көшсін деп жатырмын. Мына енді Қытайда жатыр, бірақ осыны кабирова жетсін деп жатырмын. Жинап жатырмыз жаңа Қырғызстанда. Бес түрі бар қазірсі. Сосын анау мүлдеді көрсіз. Неге айттым анау Өзбекстанда осындай сын бар. Жолда тұрмыз ба? Зеленый завод жасайтын осыдан есет. Қоршаулар. Иә, қоршаулар. Анандай бетон бірдеңке қойып жүрсе осынан жасап көрер. Онда біз сіздерге не беретін жайықпыз. Қарындар, егер де кеңейтен не алмайсыз, әкімге айтылып. Шуар судан біз аумақты өндіріс.
Айта кетейік, биыл Ордабасы ауданының құрылғанына 60 жыл толуына орай бірқатар нысан ел игілігіне берілген. Шымкент мегаполисі мен Түркістанның ортасында орналасқан аймақ қарқынды дамып келеді. Тұрған жер көпірді салып қойдыңыз. Адам өтеді. Енді бұны біз баста мына жерде жолдың бәрін абаттандырғаннан кейін мал көп жүреді. Сол көпір арқылы мал алып келеміз деп. Малды біршама қазір азайттық. Енді бір соны туризмге айналдырып соны. Сөйтіп мына макетті жасаттық қазір осылай. Сіз осыны не амасыз? Етіп отырмыз. Өте бір дұрыс проектін бақыламасы деп. Қазір тұрған жеріміз мына жер. Мына жерде екі шетін абаттандырып, тарихи моменттерін бәрін еске алып, сонда өздеріңіз қолдасаңыздар. Ой, 100% қолдаймыз. Бұл масштабты проекттің қақпасы сияқты. Мынау қыстың қақпасы. Жағаларымыз. Жағалау бұл осы үй тұрады, бірақ мынау Арыс өзенінің бойы жағалау. Мынау көпір. Мынаның жері бәрі биік жерлер. Осының бәріне мынау құрылыстар жүргізіледі да. Мына жерден сіз анау кішкене демалыстан алып жатырсыз, нөмірлері периметр 30 километр болады. Мына біз бірінші көпір, екінші көпірді салдық, автомобильді көпір. Автомобильді көпір ол мынау 60 метр, 36 метр Боралдайдан алыста. Мынау көпір мына жерден өтеді, үшінші көпір мына жерден өтеді. Сонда жерден кірген турист бір шетімен атпен араласа да, квадроциклмен араласа да аралап жүреді. Мына объектілерді мына жерден салуды бастадық. Мынау сол. Ендігі жылы бірінші балдар күніне ашамыз деп ниетіп жатырмыз. Мына Шұбар жақтан объект, мынау сол жеті көл бар, балық жіберіп дайындап жатырмыз. Сонда бір циклмен жұмыс істейтін болса, бір қақпасы әзір өзіміз көрсеткен объектінің осынан басталады. Вообще барлығы есептегенде 500 гектар жерді алып жатқан нәрсе. Біз енді соны іске асырсақ деп мына жеңгендер күнделікті қолдап, инвесторлерге атақ беріп бірге жұмыс істеп жатырмыз. Енді дұрыс. Біз толығымен қолдаймыз. Бірақ анау бір концепция жасау керек. Ертең нелер де болатын шығар енді. Аквапарк бір нелер. Иә, аквапарк бар. Аквапарк анау хан сарай деп мына жоғары жақтағы ненің төбесінен көрсетуге жарма белгілері тыныш зона балық аулайтын жері жақсы екен, бірақ енді масштаб мынамен салыстыруға келмейді. Бұл жерде бір прудтың өзі раунның несінен асып кетеді. Бұл енді атпен жүрсе де 30 километр периметрінде жүру мына шетінде қарқындап өсіп келе жатқан Түркістан. Өзіңіз басқарып кеткен мегаполис бұл жақтан күннен күнге өсіп жатқан халықтың бәрі осы жерде. Өте жақсы болар еді мынаны соңынан аяқтап. Бізден қандай қолдау бар? Қолдаудан да әзір құдайға шүкір. Өзіңіз дұрыс десеңіз ары қарай. Иә, дұрыс. Тек дұрыс. Жақсы ғой, керек нәрсе ғой. Демалыс аймағы, аз туризм деген экономикада ең көп жұмыс орнын беріп жатқан туризм қазір. Сосын туристер келсе экономиканың 32 бағытына әсер береді екен. Бұл да енді соның біреуі ғой. Сұранып тұрған сияқты өле. Әдемі табиғаты. Үш өзен ағып жатыр. Боралдай, Арыс, Шұбар өзені біріккен жер. Үш жағы әкімшілік, орман шаруашылығы. Жаңағы біз егер болатын болса өте бір ерекше проект болады. Современный ғып не жасау керек. Лекін адамдар тұрапылатын дейді. Қолдаймыз толығымен. Қандай не керек бәрі қолдаймыз. Осы мен жақтан бір қолдау керек болса мен дайын. Жақсы. Басталып кетті екі айдан бері академияның курсанттарын оқытып жатырмыз. Және де оның қоса менің авиақұтқару иесі сол жерде жүргізіп атқарып отыр параллельно бізбен бірге. Сол жаңа как раз учебный полеттің кезінде осы жаққа сізге әкеп көрсетіп дегенбіз. Және де біздің основной аэродромның мақсаты туризмді дамыту, сосын местный рейстерді ашу. Бір екі самолетті қарап қойдық. Қаншадан дейді самолет? Мына самолеттеріңіз
мына самолет болғасқа Алматыда екеуміздің естественный карантин тоғыз адам спасады самолеттер да тоғыз адамдық осы несіне немеға шардара неге жетісайға тоғыз адамдық мына осы сегіз адамдық бұл енді біздің бұл мақсаты мына бұларша андай арнайы аэродромды требет етпейді ғой таласқа қона береді онікі тездетіп егер көбірек болатын болса местный линияны игеруге болады ал мынау өзіміздің гражданский авиация ұшырген ил 460 самолет қой егер нетіп жатса компания үлкейіп жатса осы самолетті көшеміз ғой дейді бұл жерде қанша тұрады олар мына 18-19 адам иә мына 18-19 адамдық 7 миллиондай ма 7 миллионға дейін ал мыналар 1.5-2 миллион мына 1.5 миллион мынаны өзіңіз білесіз 2.5 миллион енді доллар сол қазіргі таңда туристік маршруттарды нетіп қойды енді үш самолет алдық цесна 182 төрт орындық екі орындық самолеттер учебный ғой сонымен кішігірім туристік полеттер жасап жатырмыз андай арнайы алаңдар требет етпейді ғой бір полет қаншасын болады қымбат емес өзінің уақытына байлай расстояниесына байлай қымбат емес халыққа тиімділік бағамен соған реттеп жатырмыз бірақ бәрін өз күшімізбен пока ешкімнен не айтқан жоқпыз мына проект заказ бере берсек болады ғой мысалы үшін біз түркістанға шақырып түркістан шардараға ұшамыз десек басқа десек ол болады бірақ жақын арада болады қазір мына самолет вертолетті арендаға алып жатырмыз да ал оны комиссияға тек қана назначениесін жаңағы учебный полет қалды енді тағы бір самолет арендаға алып жатырмыз вертолетті оны жаңағыдай комиссияға жұмсауға болады өйткені бізде бір жігіттер санап келді жасыратын не бар кемінде екі самолет болу керек екен малый авиация иә екі самолет болу керек біз мынау шардара жетісай мынау жетісай шардара болса сосын мынау сарыағаш түркістан сосын қызылорда қосыламын деп отыр қызылорда арал бар ар жағынан нені ұлытауды қоссақ болады болады жамбылды қоссақ болар екен деп ойлаймын ғой болады сол осы төңіректе біз малый авиация жасасақ соның есебін шығарып біреулер берді бірақ енді кішкентай қайтып санаймыз деп отыр ана бағасы мысалы үшін мынанікі 20 мың болса неден біз бері қарай келетін біз шығарып қойдық мына жігіт біздің директорбіз мына жерде мына картинаны түсіндіріп кетейін мына картинада екі бағыт көрсеткенбіз да бірінші айтады президенттің жолдауы бойынша айтады туризм екінші айтады регион арасында местный воздушный линия енді мынау самолет үлгісі мына самолет үлгісі ол мысалы түркістан облысында мысалы қазір біз жерді шешіп аэродром мәселесін көтердік қой енді мақсаты сол авиазаводта мысалы ремонт сол базада барлық авиацияның қатысы бар компаниялардың бәрін бірігіп жатырмыз сол жерде бәріміз күшімізді біріктіріп ең бірінші осы туризмге жол ашамыз оны қалай жол ашамыз мысалы мына туристік местолар бар ғой түркістан облысында сол жерлерге кішігірім взлетный полоса құрамыз қазір это жергілікті этот туристік компаниялармен бірігіп жұмыс істеп жатырмыз туристер бізге тауып береді біз сол этот қысқа уақыттың ішінде барлық туристік местоларға біз қысқа уақыттың ішінде аралап шығамыз ал одан кейін атады келесі местный воздушный линияға мына самолет қолдану керек 19 адамға дейін мысалы жетісай түркістан шығыста екі атады қазір туризмді мысалы жетісайдың адамдары түркістанға келу керек олар алыс істеп отыр біз именно осы бағытта істеп отырған кезде маркетологиялық зерттеу жүргіздік қой и олар көбіне жетісай халқының адамдары ташкентке қарай кетіп жатыр сол үшін біз сократить етуіміз керек біз уақыттарын отдаленностьтарын сол себепті мынандай біз бұны ташкент пен түркістан арасында да қоя береміз қоя береміз этноауылда қазақтың салт дәстүрі мен болмысынан сыр шертетін мүсіндер киіз үйлер орнатылған бұл демалыс орнының құрылысы биыл тамыз айында басталып қазан айында аяқталған өңір басшысына қазақстанның халық әртісі композитор қазақ вальсінің королі шәмші қалдаяқовтың құрметіне ашылған шәмші аллеясы таныстырылды таяуда атқарылған абаттандыру жұмысы туралы баяндалды биыл шілде айында басталып қазан айында аяқталған нысанның құрылыс жұмыстарын армада строй 2020 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген арыс өзенінің жағасында орналасқан аллеяда сазгердің ескерткіші сахна орындықтар субұрқақ орнатылып көп жылдық ағаштар мен гүлдер отырғызылған аудан әкімі хабарласып тұр өзінше әрқайсысы өзінше бір төбе болғысы келеді ғой бірақ одан ұялатын ештеңе жоқ бізде бар жұмыс қой басқа регионға басқа неге үйрену керек істеу керек қорықпау керек аудан басшысы командасы келіп өзіміз облыстың қолдап отыр аудан төрағалары бәрін қолдап атсалысып отыр ғой ауданға дейміз иә дұрыс
Аз біз осындай момент болған кезде бір көтерілу болмаса кейін қиын болады. Қазақ Қазақстандық деп орда басып жүріп жатқан соң негізі Арыстың бойынан бастап Қазақстан үстінен болды. Ақсақалдармен кездесем айтады, біз мына жер ең киелі жер дейді, мен айтамын басқа өңірлерге шықпаймыз деп. Болды ғой сол жер. Иәсіз болды сол, иә. Барлық жер киелі, бәрінің жері құртып. Жұмыс істетеміз бәрін, амал жоқ. Инвестор тартыңыздар, жақсы баша көріп сатып отыр, өндіріс қойыңыз. Бүйтпесек шығамаймыз. Бізде қазір 11-13 орында облысы табыс бойынша бүкіл өңірлердің ішінде. Ал анау республикалық беретін табыс бойынша біз бір ондыққа кіреміз. Ондықтың жеті бір 6-7 орындамыз республикалық беретін. Қаржыдан. Бізде анау Орал бар, басқа бар. Көбісі айтады ғой, Түркістанда ақшалай берсін. Бірақ біз көп береміз, әжептәуір береміз республикаға. Ораннан түсетін барлығы республика кетеді. Бірақ енді мен ойым сол бірінші бестікке кірсе Түркістан табыс жағынан өзін. Үштік шығар, үштік. Бестік дейікші бақа. Астана, Алматы, Атырау бар, мұнайлар бар ғой, енді қиындау. Бірақ енді сол бір бестікке кіретін болсақ табыс жағынан. Өзімен көп нелерді қарадым ғой. Мемлекеттердің қалай тұрғанын, қалай көтерілген бір рецепт біреу ғана. Біреу ғана, басқа ешқандай жоқ. Эмиссия тартып, өндіріс ашып жұмыс істеу керек. Ауыл шаруашылығын әртараптандыру керек, туризм көтеру керек. Одан басқа ештеңе жоқ. Соны ауызбіршілік танытып, қорықпай жұмыс істеу керекпіз. Өзіңіз қолданып, шамалы ақша бөліп орда ұстау деп тұрады ғой қазір. Басында бір ақша айтылды, бірақ мысалы өзіміз. Бара ма оған туристер? Туристер бар ма? Жолын реттеп алсақ келеді, келіп отыр негізі. Тауға тас байды ғой, қалған бәрі бітті ғой. Анау несі визит центр бітпей қалды ма? Бітіп отыр. 90% біткен, бірақ анау қабылдау кезінде біраз кемшіліктер болды. Министр қабылдамай тұр подрядчиктер, соны созылды. Жақсы. Түркістан облысында инвестиция тарту арқылы жаңа жұмыс орындарын ашу бағытында жұмыстар жанданып келеді. Осы бағытта Ордабасы ауданы Бадам индустриалды аймағында жаңа инвестициялық жобалардың құрылысы басталған болатын. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды алюминий профиль бұйымдарын шығаратын Central Asia алюминий компания жауапкершіліктеулі серіктестігін аралап жұмыс барысын бақылады. Осы айдың аяғында уже оборудованияны установка жасаймыз. Қандай бір полиция келіп тиісіп, басқа біреулер кедергі жасап қойғандар жоқ па? Сізге рахмет дейді көп-көп, көңіл бөлгеніңізге. Іссапар аясында Бадам ауылындағы РЗН жауапкершіліктеулі серіктестігінің автоклапталған газоблок шығаратын зауытының жұмысымен танысты. Жобаның инвестициялық құны 1 миллиард 500 миллион теңгені құрайды, ал қуаттылығы жылына 85 мың текше метр. Жоба толықтай іске асқан кезде 25 адам жұмыспен қамтылады. Жер аумағы 3 гектар. Жасаймыз да, құрастырамыз сонда. Соны дайындап шығарамыз. Немен металлконструкция сынау сияқты ма? Осындай зауыттарға мысалы металлконструкция қажет болса, біз сондай затты шығарамыз да. Құдай қаласа наурыз айында қосамыз деп отыр. Қажет жасастыр. Осы неге? Құдай емес, келесі. Қазір құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Қашан бітіресіз? Наурыз айында бірінші этап іске қосылады. Хорошо, как раз она вот наурыз екен, сіз кім наурыз отыр. Бір келіп ашайық. Егер келесі келісім солай болып, бірақ бір жылда бітірмесе жер қайтып аламыз деп осы шымкентте ертесіне түсіп келіп бұлар жұрттан жалғастырып берді. Өңір басшысына балалар ойын алаңшаларын шығаратын зауыт пен инновациялық темірбетон шығару зауытының металл өнімдерін өндіру жобасының құрылыс барысы таныстырылды. Бұл кәсіпорында 100-ге жуық жұмыс орны құрылмақ. АМЖ парк. Иә, басшысымен болам, есімі Ғалымжан болады. АМЖ парк компаниясы біз қазіргі таңда ойын алаңшасын өндірумен айналысып жатырмыз. Дәл қазіргі таңда пластикалық заттар Түркиядан, Ресейден алынып жатыр, бірақ болашақта зауыт іске қосылғаннан кейін Құдай қаласа сол барлық элементтер пластикалық заттар осы артында. Бізде осы Силфримнің қасында мыз бір гектар жерге сөрелген қазір. Бірге құрылыс, иә, құрылыс жұмыстары. Бірге оны көршіміз ғой. Бөлек біз. Сол жаңағыдай барлық нені осы завод қосылғаннан кейін өзіміз
өзімізде шығарсақ па деп отырмыз. Құдай қаласа шығарыңдар. Негізі қазір Шымкентте кішкентай базамыз бар, бірақ болашақта енді оңтүстік мынау Түркістан облысына аудандар көп болған кейін осы благоустройствоға ойналған шығар қажеттілігін біле тұра осы тек облыс Қазақстанды қамтамасыз ету керек, сыртқа да шығару керекпіз. Бірінші нарық сол енді Түркістан облысы болып тұр ғой. Түркістан облысы, мен сізге уәде беремін, тек сізден сатып аламыз. Құдай қаласа. Тек сізден сатып аламыз. Амалын табамыз қалай сатып аламыз. Қолдау демек көрсетсеңіз. Бірақ егер де осы не сапасы дұрыс болса әрине. Сапасы, бағасы. Жалғыз мен екен деп кейбіреулер дүрсінбейді, бағасын көтеріп жібереді де. Біз монополист болмаймыз енді болашақта әрине. Тамшылатып шығару бойынша кіргіземіз дегенде көрдік қой, сұраса. Бізден басқа завод жоқ қой дейді. И бағасын қарасақ 2-3 есе қымбаттатып жіберген де. Енді бәрі нарық қой, нарық реттейді, ол қолжетімді бағада болады. Анау тапсырыс берушілерге де, нелерге де. Қолжетімді сапада бағада. Сондықтан қолжетімді болу керек и сапасы жақсы болу керек. Құдай қаласа. Біздің ауылдағы балаларымызды сезіну керек те осындай бар екен деп. Ал құдай қаласа. А егер де соған жетсек, біз сізден сатып аламыз. Болды. Сізден де сатып аламыз. Егер де мынаны жасайтын болсаңыз, біз қазір мына Түркістанда көп жасап отырмыз ғой. Осындай браунфилдтерді жасап отырмыз. Производство помещений. Біздің жобамыздың бітіп уақыты 2 ай көлемінде аяқтаймыз деп жобалап отырмыз. Қазіргі таңда индустриалды аймақтан осы ауданнан қолдау тауып, жер жұмыстарын бәрін құрылысын бастадық. Бірақ қазіргі таңда сіздің бір қолдауыңыз бойынша, жер мәселесі бойынша біз РКС-тен біздің жобаны жай железобетонның изделия ретінде қарап жатыр. Бірақ бұл біздің Қазақстан аумағында бір ақ қалада Алматыда ғана бар. Талдықорғанда бұрынғы завод бар, бірақ бүкіл Қазақстан аумағына жеткізу мүмкіншілігі жоқ. Қазіргі таңда біздің 603 түп Лихау компаниясынан заказымыз бар, предзаказымыз бар. Соны 2 айдың ішінде үлгеру мақсатында қазір біздің машиналардың бәрі келіп, оборудование дайын тұр. Тек қана сол жер мәселесі бойынша қатты. Жер бар ғой, 3 гектар берді. Жерге 3 гектар бізге қарастырылды. Кеше бұл кісілер келген бізді жіби деп келді да. Жібиде плиткалар да бар, тек қана стол. Плита ештеңе. Сіз мен айттым енді жібиде ол бастықтың сіздің келісіміңізбен қояйық деді. Жібиде бар деп жұрт айтқан. Мен жібилер істей берсін, мен бірақ оларға онша приоритет қоймаймын. Бізде жіби жоқ, тек қана осы высоковольтный линияға арналған СК 22-26 метрлік. Бұның салмағы және габариті. 3 гектар керек пе енді соған? 3 гектар, иә. Бұның себебі размері өте үлкен, салмағы 7 тонна, ұзындығы 26 метр. Бар ма, қай жерде көрдіңіз? Сонда осы құрылыс жұмыстарын бастап қойды, көрсеңіз болады. Бастап қойды, бірақ біз сіздің келісімді алып не жасайсыңдар? Иә. Бізде барлығы дайын. Бізде анау жер алып көріп жатсыздар ғой, мыналар бәрін бір бір алып қойған жоқ. Не істемейді, не қоймайды, бәрін алып отырмыз. Жобаны 2 айда аяқтаймыз, егер рұқсат болса. Бұл біздің облыс төңірегінде емес, даже жан жағымыздағы облыста жоқ жоба. Тек Алматы мен Талдықорғанда ғана бар. Қарайсың. Тек осы столбы шығарасыздар ма? Тек осы столбы шығарамыз. Біздің күндік қуатымыз 13 түк шығара алады. Ондай завод тек Қазақстанда Алматыда ғана бар. 13 түк қана? 13 түк қана. Неге сұмшығыз? Ол Түркістанда орналасқан завод күніне 1-3 түк қана шығарады, ешқандай ол жерден. Біз өзіміз энергетика саласында жұмыс істейміз. Осы уақытта біздің өзіміздің қиындық тапқан бағытымыз осы болғаннан кейін осымен Қытаймен инвестор тауып 49% үлеске кіріп, жобада ешқандай банк үлесі жоқ. Барлық ақша өз есебімізден. Соған қолдау болса. Қарашы, онда маған Жұмандар ғой. Халел Жұманұлы мырзаның бізге партнер. Мақтаралды ақша. Солдар ғой негізі бұл жерде. Қазір бәрі сіздің келісіңізбен деп айтып отыр. Жоқ, біз мына жерде жерлерінен біз қарап ертең не қылып шығайық, тыңдап. Біз келесі апта тыңдап шығайық, қарап шешім қабылдайық. Істей бересіз бе? 2020-ге тапсыру керек болды. Карантинге байланысты жүгіміз тұрып қалды Қытайда, провинцияда. 6 ай тұрып қалды. Бір проблемалар болды. Зорға алып келіп енді құрдық. Қазір бәрі оборудование. Неге арзан? Одан қымбат деп айтушы еді. Нені? 5-6 миллиард тұрады деп осы. Зауыт ма? Арзан болғанда біз экономдық көп нәрсені өзіміз алып істедік. Өзіміз ұшынай жасады. Көп затты 30% затты өзіміз жасадық. Шектеуге алып келіп өзіміз жасадық. Қалған жасай алмаймыз деген нәрсенің бәрін. Сырье қайдан аламыз? Сырье классный кусок қазығұртқан аламыз. Известі өзіміз жасаймыз деп отырмыз. Мына жерде енді қазір біз мына жаппаған себебіміз бұл жерде кішкене жалғасын болады. Мына жерде известковый не қоямыз, котел қойып осы жерде әк шығарамыз. Өзіміз әк жасаймыз. Әкті кіріп басынан
Аудандағы зауыттарды аралап көрген облыс әкімі мемлекет тарапынан ұсынылған жер уақытылы игеріліп, кәсіпорындар өз мерзімінде ашылу керек екенін жеткізді. Сонымен бірге индустриалды аймақты абаттандырып, көгалдандыру қажеттілігін жергілікті тұрғындарды үйретіп, жұмысқа тарту керектігін ескертті. Әрі қарай облыс әкімі Бадам ауылындағы заманауи спорттық сауықтыру кешенінің ашылу салтанатына қатысты. Заманауи спорттық сауықтыру кешенінде грек-рим күресі, еркін күрес, самбо, дзюдо және бокспен шұғылдануға жағдай жасалған. Сонымен қатар баскетбол, волейбол, гандбол секілді командалық спорт түрлерімен де айналысуға болады. Залға 200 зон көрермен сияды. Ауыл ақсақалдары мен тұрғындары спорт кешенінің салынғанына ризашылықтарын білдіріп, өңір басшысымен еркін пікір алмасты. Ұсыныстар айтылып, аймақты дамыту жолдары сөз болды. Аталған спорт кешенінде Қажымхан атындағы номер 1-ші облыстық балалар және жасөспірімдер спорт мектебі орналасады. Бұл спорт мектебінде 1000-ға жуық бала жаттығып жүр. Іссапардың соңғы нүктесі Алтын Ленд қыр сауыты болды. Қазақстанда теңдесі жоқ қыр сауытының капсуласын Дархан Сатыбалды арнайы салды. Жобаның жалпы құны 5 миллиард теңге. Кәсіпкердің жеке қаржысы және несие арқылы жүзеге асырылады. Аталған зауытта жылына 90 миллион дана кірпіш, күніне 250 мың дана кірпіш шығарылады деп жоспарланып отыр. Осы арқылы жергілікті нарықта импортты азайтып, отандық өнім көлемін арттыру көзделген. Қазақстанда теңдесі жоқ зауытта жергілікті 70 тұрғын жұмыспен қамтылады. Жалпы бұл жоба туралы қысқаша айтып өтетін болсам, Алтын Ленд компаниясы осы Ордабасы ауданында жаңа заманауи толық 100% автоматтандырылған осы инновациялық жобаны іске асырып бастадық бүгін ресми түрде. Бүгін облыс әкімі Дархан Амангелдіұлы Сатыбалдының қатысуымен осы ресми басталуы туралы шара өтті. Бұл жобаның ерекшелігі, бұл жоба өзі Орталық Азияда Қазақстанда теңдесі жоқ жаңа жобалардың бірі. Себебі біз жақында ғана маусым айында өткен екі Қытай мен Қазақстан арасында үкіметаралық ынтымақтастық форум болған. Сол форум аясында біз осы жоба туралы меморандумға қол қойып, облыс әкімдігі және Қытайдың осы өндіруші компаниясы үш тарапты меморандумға қол қойып, осы жұмысты бастадық. Бүгінгі таңда рахмет, осы мемлекеттік барлық қолдау шараларын толықтай пайдаланып, жергілікті әкімдік, облыс әкімдігі жан-жақты қолдау көрсетіп жатыр. Біз бұл жобаны іске қосу арқылы жылына 90 миллион дана қыш шығарамыз деген үлкен жоспарымыз бар. Бұл қазіргі таңда біздің осы оңтүстік өңіріндегі құрылысы қарқынды дамыған өңірде өте қажетті жобалардың бірі деп есептеймін. Себебі біз қазіргі таңда құрылыс науқанында Өзбекстаннан бізге нарыққа қыштардың келіп жатқанын зерттеп отырып, осы жобаға тоқталдық. Сондықтан да бұл жобаның ерекшелігі содан 90 миллион дана шығарады, күндігіне 250 мың дана қыш өндіретін осындай заманауи зауыт болады. Жалпы инвестиция сумма 5 миллиард теңгеге жуық. Инвестиция сумасы құйылады бұл өңірге, және де 70-ден астам жұмыс орны құрылады деп отырмыз. Жұмысшылардың барлығын осы жергілікті білімді заманауи осында мамандарды, жастарды тарта отырып, оларды келешекте Қытайдан тәжірибе алмастырып, осы жұмыс зауытта жұмысқа қабылдаймыз деген жоспарымыз бар. Сондай-ақ осы жерде біздің арнайы жұмысшыларға арналған жатақханамыз соның барлығы қамтылады. Біз жастарды осы жерге жұмысқа шақырамыз. Түркістан облысында өндіріс орындарын ашу, инвестиция тартуға басымдық берілген. Облыс әкімдігінің қолдауымен аудан, қала әкімдері мен кәсіпкерлер көршілес елдердің кәсіпорындарын аралап, инвесторлармен келіссөздер жүргізіп, ол кездесулер жемісін беруде. Жалпы бүгін облыс әкімінің іссапары біздің Ордабасы ауданына жоспарланып, жалпы газдандыру саласындағы атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Оның ішінде мынау Төрткіл ауыл округі, Көкарал елді мекеніндегі 1200 үй орналасқан ауылда еңбекші және көкарал ауылдарына көгілдір отын пайдалануға беру рәсіміне қатысты облыстың басшысы. Жалпы Ордабасы ауданы бойынша біз бүгінгі таңда бізде 57 елді мекен болатын болса, соның 35 елді мекені газдандырылды. Қазір жыл соңына дейін біз 11 елді мекенді газға қосуды жоспарлап отырмыз. Ол біздің жаңағы 46% құрайды ауданы көрсеткіші. Бұл жұмыстар ары қарай жалғасын табады. Одан бергі жаңағы бізде Нұрагра жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. Ол жерде жалпы үлкен зауыттың жұмысымен танысты. Ол жерде мақта саласында Нұрагра өзі аудандағы ең ірі зауыттың бірі болып табылады. Ол жерде бізде аудан бойынша 6,5 мың гектар мақта дақылы егілген болатын болса, соның 4 мың гектар жерін жаңағы сол Нұрагра арқылы қамтамасыз етіледі. 723 гектар жері өздерінің жерлері болатын болса, қалған жерлеріміз сол халықтың жерлеріне фичер есебінен қабылдап, өздерінің көмегін беріп жатыр. Ал жалпы қазір мынау кәсіпкерлік саласының, өнеркәсіп саласындағы кіші және орта жобаларды атқарылып жатқан жұмыстардың көрмесімен таныстырдық. Оның ішінде жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, кіші қуатты цехтарды дамыту бағытында бізде қазір мынау
ауыл аманаты жобасы арқылында және мынау несие ұйымдар немесе өздерінің қаражат есебінен қазіргі таңда мынау Шұбарсу елді мекенінде осы Бадам ауылдық округінде осы Темірлан орталықтарында осы кіші қуат цехтарды дамыту жолға қойылды. Ол жаңағы Қытай елінен арзан бағада цехтарды алып келіп ары қарай өзімізде өнімді өндіру және жұмыспен қамту мәселесі. Одан бері мынау жаңағы индустриальный аймақта бізде жалпы 102 гектар жер аумағы бар, соның 50 гектары біздің индустриальный аймақтың мектігінде жерінде бекітілген. Сол жердегі жаңағы бізде жаңа Центр Азия Алюминий деген жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылыс жұмыстарының барысымен таныстық. Жалпы 4 миллиардқа жуық инвестиция тартылатын болады ол жерге. Осы көктем айында, март айында пайдалануға береді деп отырмыз. Ол алюминий профиль өнімдерін шығаратын болады. Одан бергі мынау газоблок өндіретін РЗН жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылысымен таныстық. Ол да осы жылдың соңына дейін пайдалануға береміз деп отырмыз. Ол газоблок өнімдерін жалпы мына құрылыс материалдарына пайдалануға. Одан бері мынау жалпы спорт саласына келетін болсақ, біздің ауданда қазір үлкен спорт, үш спорт кешені салынып жатыр. Соның біреуін қазір осында мынау облыс әкімінің іссапары барысында таныстырып өттік. Сол ауылдағы бір 150 орындық спорт кешені, ол былтырғы жылы басталған ауыл ел бесік бағдарламасы аясында. Осы қазір аяқталып отыр. Одан бөлек Темірлан елді мекенінде 250 орындық Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы үлкен спорт кешендері салынып жатыр. Олардың бәрін біз жыл соңымен пайдалануға береміз деп отырмыз. Ал енді бүгінгі мынау қазір көріп отырған мынау Алтын Ленд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі заманауи қыш зауыты роботталған Қытай Республикасымен бірлескен жаңағы құрал жабдықтарын алып келу арқылы жүзеге асады деп отырмыз. Алдағы уақытта біз осы жергілікті азаматтардан 70-ке жуық азаматтар жұмысқа тартылады. Бұның енді қуаттылығы жаңағы күніне 250 мың қыш шығарады. Ол деген сөз мынау жылына 90 миллион қыш деп жатыр жаңағы айтып отқандай естіңіздер. Соның жаңа капсуласы құрылыс жұмыстарына облыс әкімі капсуласын салды. Енді келесі жылы жұмыс аяқталатын болса, бұл да біздің мына 4 миллиардқа жуық инвестиция тартылады деп отырмыз ауданға. Қазір 1.7 болатын болса, келешекте осы жылда жұмысшыларға тұрғын үй салып беру мәселесін қарастырады. Сонымен барлығын қосқанда жалпы 4 миллиардқа жуық инвестиция тартылды. Бұл енді біздің аудандағы біршама жұмыстар атқарылып жатқан. Бұдан да бөлек жалпы осы қыш зауыттар бағытында жалпы өнеркәсіп өндірістерін дамыту бағытында үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Ол өздеріңіз көріп жүрсіздер. Гүлнұр Еркінқызы, Ғалымжан Ерназаров, арнайы Түркістан Ньюс бағдарламасы үшін.